Ал Өскеменде бақытты отбасы нұрлы жер бағдарламасымен пәтер алған 200-ден астам тұрғын 3 айдан бері баспаналарына кіре алмай жүр. Жергілікті билік қаржы табылса, қараша айының соңына дейін үй тапсырылады деп отыр. Тұрғындардың базынасын тілшіміз тыңдап қайтты. Бұл үйден пәтер алғандардың дені көпбалалы отбасылар, бірақ бақытты отбасы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламалары мен ипотекалық несие рәсімдеген тұрғындар банк алдындағы берешектен бөлек жалдамалы пәтерге де 3 айдан бері ақша төлеп отыр. Ақша бөлінді, неліктен жұмысшылар жоқ, неліктен оның бәрі істелінбей жатыр, соның бәрін сұрап, біліп берулеріңізді сұрап отырмыз. Ал енді мына жерде бригадирлерден сұрасақ, бізге ешқандай ақша бөлінген жоқ, бізге бөлінген ақшаларына алған материалды істедік, енді ақша жоқ, тоқтап тұр дейді. Бәрі қаржылық мәселеге тіреліп тұр, бүйтіп қарап тұрсаңыз. Көпшілікпен кездесуге келген мердігер компания өкілі үй қараша айының ортасында тапсырылатынын айтты. Тек алдымен тұрғындар пәтерді мүлік иелері бірлестігіне тіркетіп, соны растайтын құжатты әкеп берулері тиіс. Вы хотите заехать? Я вам говорю, 15 ноября вы заедете. 10-го. А мы начнем выдавать ключи. Придите только с тремя договорами. Құрылыс бөлімдегілерде нысан көп кешікпей тапсырылады деп отыр. Қандай да бір жобадан өзгерістер болғанда біз бұның актіде уже көрсетіп сағамыз. Оның дейін біз айтып отырмыз ғой, основной жұмыстарын барлығын бітіріп, үйлерге мысалы иелерін кілт тарату мәселесі болып тұр. Құрылыс бөліміндегілердің айтуынша, нысанды қабылдаған тұста олқылық шығып жатса, мердігер ретке келтірмек. Ал әзірге ішкі сылақ жұмыстары жүргізілуде. Шығыс Қазақстаннан Қуаныш Амантайұлы, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.